Валиханов аудандағы Севказ Тас жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жыл басынан 26 мың тонна қиыршық тас өндірді. Соның 70%-ын кәсіпорын Омбы облысына экспорттаған. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Қиыршықта сөндіретін зауыт Уәлиханов ауданына қарасты Ақбұлақ ауылына жақын орналасқан. Бір жарым жыл бұрын іске қосылған кәсіпорын бүгінде тәулік бойы тоқтаусыз жұмыс істейді. Күніне 300 тонна пайдалы қазба өндіреді. Бір сәтте үгі біріктеуге қауқарлы мына үлкен комбайн қиыршық тастың 7 фракциясын өңдеп шығарады. Бұл өнімді темірбетонды бұйымдар жасауға, жол қабатын төсеуге және өнеркәсіпте пайдалануға болады. Кенді жердің үстіңгі қабатынан қазып аламыз. Сіресіп қалған тастарды жарылғыш заттардың көмегімен уатамыз. Содан кейін оны зауыттағы қуаттылығы зор қондырғылармен сақтайды. Былтырдан бері 109 тонна қиыршық тас өндірген кәсіпорын осы күнге дейін соның 27 тоннасын ғана өткізіпті. Жер қойнауын пайдаланушылар тауардың көп бөлігін Ресейдің көршілес жатқан Омбы облысына жөнелткенін айтады. Отан мекемеге жалпы құны 31 миллион теңгенің кірісі түскен. Ресей рублінің құлдырауына байланысты тауардың өтімділігі төмендеді. Әзірше өндірілген қиыршық тасты қоймада сақтаудамыз. Аталмыш өнімге Қазақстанға қарағанда Ресейден сұраныс көп. Берік әрі қатты аяздарға шыдас беретін ұсақ тастарды негізінен Уәлиханов ауданына өткіземіз. Өйткені өзге өңірлерге жеткізу үшін маңайымызда темір жол торабы жоқ. Зауытта 20 адам еңбек етеді. Олардың орташа айлық жалақысы 71 мың теңгенің маңайында. Жер қойнауын пайдаланушылар бұл жерде табиғат ресурстарының қоры мол дейді. Олар карьерде кемінде 20 жыл бойы қиыршық тас өндіруді жоспарлауда. Берік Қасен, Гүлнар Қали, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.